Жаңа 44 жылы ғылым академиясында лекция оқығаннан кейін бір күні Сәбит Мұханов келіпті Баукеңе. Сөйтіп, ай Бауыржан бір білместік жасамаппыз деген. Қандай қателік? Жамбылақ сақалдың барып қолын алмаппыз ғой деген. Бұл жерде тағы да көрдіңіз ба? Сәбиттің қазақтың дәстүрінің тұнығынан қанып ішкен адам екендігі көрінеді. Сөйтіп, ертесіне арнайы көлікпен Ұзынағашқа жолға шықтық дейді. Жамбыл Жабаевқа. Ол кезде Жамбылға жағдай жасап, үй беріп, телефон беріп, көлік мінгізіп дегендей жағдайын жасап қойған. Соған бардық дейді. Соған барғаннан кейін Сәбит Мұханов тәте, мынау Әзірет Әлидей жауды жайпап жүрген Бауыржан деген батыр балаңыз болады деп таныстырды дейді. Соған Баукең айтады жаңағы естеліктерінде. Жамбылды өте бір ірі денелі адам деп ойлаушы едім. Қарасам, бір уыс қара шал жатыр төрде. Сығырайып маған қарады дейді, мен білдім сынап атқанын дейді. Енді жалпы қазақтың дәстүрінде жаңадан батыр шықса, ақын шықса, би шықса, шешен шықса ол бұрыннан келе жатқан ақсақалдардың емтихандан өтеді, сынақтан өтеді. Сол сынақтан өтсе, жалпы тарихта да жағдай жаман болмайды. Сол сынақтан құлаған адам оңбайды жалпы. Соны білдім дейді сынап атқанын. Енді көрдіңіз бе, емтихан болып жатыр. Маған сынап қарап отқанын білдім. Мен де көзімді тіке ежірейіп қарадым дейді мен. Сол Сәбитке бұрылып айтты дейді. Мына қызың дұрайының түсі тым суық екен, батыр болса болар депті. Сәбит күлді дейді. Мен күлген жоқпын. Жамбыл ақсақалда күлген жоқ дейді. Өйткені көрдің ба, екеуі былайша айтқанда серьезный тірлікпен айналысып отыр ғой жерде. Сәбит күлді. Жәкең де күлген жоқ, мен де күлген жоқпын. Артынша сұрақ қойды дейді. Ей, сен батыр болсаң айтшы деп. Сен сұраншымен өтегеннен де өткен батырсың ба деп ойланбай жауап бердім дейді Баукең. Сұраншы деген сарыра баққан су сияқты батыр. Мен оның тамшысы ғанамын, өтеген деген қалап жанған өрт сияқты батыр. Мен оның ұшқыны ғанамын жәке. Дүниеде от пен суға пар келетін ештеңе жоқ, мен ол екеуіне тең келе алмаймын депті. Мына қызың дұрайының түрінде емес тілінде де бірдеңе бар екен. Қонақ болыңдар, бүгін қонасыңдар деп айтты.